Сәлем, сәлем достар, сіздермен бірге Тока Лайф анасы. Бүгінгі видеода менде Жания мен Санияның бір күндік өмірі екінші серия. Ал енді бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз бастаймыз. Ал әпке, кеттік. Ал жүр. Ал жүр. Так, мына жаққа барып отырайық. Иә, өз пойызымызды күтейік. Так, пойызымыз сағат 10-да келеді екен. Аха, енді күтейік. Так, біздің самолет қазір уже келу керек. Сағат 10-ға. Жүр, Сания, біздің пойызымыз келді. Аха, баратырмын. Кеттік. Жүр, келген сияқты. Иә. Мына жақта күте тұрайық. Міне, жүр, кеттік. Иә, біздің пойызымыз келді. Так, мына жақ емес, мына жақта ашып көрейік. Иә, осы Иә, жер. осы бөлмеміз біздікі. Так, чемоданды мында қояйық. Давай енді заттарымызды жайғастырайық. Билеттерімізді, шапкаларымызды төбесіне қойып қояйық. Иә, сөйтейік. Сания, сен қайда жатасың? Мен үстіге жатам. Жарайды, онда мен астыға жата беремін. Так, чемоданымыздан, өзіміздің мысықтарымызды, иттерімізді алайық. Мына заттарды алып тастайық, өзіміздің заттарымызды қояйық. Иә. Жарайды. Так, мынау біздікі емес. Так. Біздің өзіміздің тамақтарымызды алып, мына жаққа қоя салайық. Так, мынау менікі, мынау Ұлжандікі, Санянікі және мынау мен, және өзімдікі. Так, енді мынау билет. Мындай. Және бізде киімдер. Бұл киімдерді шығармай ақ қояйық, иә? Иә, мен қазір бірақ бір киіммен ауыстырып алайын. О, біздің пойызымыз жүріп бастады. Иә, ал енді мама папамызға баратын боламыз. Есікті жауып қояйық. Так, онда, мен ұйықтайын. Иә, жата бер, мен қазір жатам. Мен ұйықтайын, жарайды. Мына иттерді мұнда қойып қоймасақ болмайды. Мен енді кішкене кітап оқи тұрайын. Чё-то ұйқым келмей жатыр. Достар, олар солай жол жүреді және олар түскі 3-те түсетін болады. Ал соған дейін сіздермен бірге пойызда қалай күндерін өткізгендерін көрсетеді. Уф, ұйықтайыншы, ұйқым келіп жатыр. Қайырлы түн. Таңғы 8:00. Ой, қайырлы таң, Сания. Қайырлы таң, Жания. Так, мен ұйқым қанбай тұрған сияқты. Онда бірге тамақ ішіп алайық, бет қолымызды жуып алайық, сол кезде қанатын шығар. Жарайды, онда мен бірінші жуынып келейін. Бар, жуынып кел. Ал мен оған дейін тамақ дайындап қояйын. Так, осы екеуін жейтін шығармыз. Болды, енді бір сусын бар шығар бізде. Жоқ екен. Мен онда бір тоқтадық қой, бір жерге мен алып келейін бірден. Міне мен алып келдім. Енді осыны қоя салайын. Және қашан болады екен, мен де жуыну керекпін. Мәсән, бір түрлі есіктер екен. Болдым, бара бер. Иә, мен таңғы ас дайындап қойдым, кеттім. О, молодец. Так, онда мына жақта су бар ма? Не бар екен. Так, мен онда көршіден кружка сұрап келейін. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Сіздерде кружка бар ма? Иә, бізде кружка бар. Онда екеу бересіз ба? Міне, ала бер. Рахмет көп-көп. О, алып алдым. Мен мында қойып қояйын. Енді күшті болды. Уф, болды мау, енді барып шай ішейік, таңғы асымызды ішейік. Так. Мен келдім. Сен қайдан кружка алып алдың? Мен көршіден сұрап алдым. А, түсіндім. Енді маған алып бер жібер. Ас болсын. Саған да. А, онда иттерге тамақ берейік. А, иә, мен ұмытып кетіппін ғой оны. Кеттік. Так, келіңдер. Так. Сен менің жақсы көретін мысығымсың. Ана итті алсайшы. Так, сендерге қалай тамақ береміз? Ан жақтан алып береміз ғой. Жарайды, онда тезірек берейік. Мынаған жетпейтін сияқты және анаған. Олар тамақ жемейді ғой, кішкентай ғой. А, иә, бірақ. Жарайды, енді мен кішкене кітап оқи тұрамын. Жақсы. Так, мынау кітап қызықты ма? Иә, мен кеше оқыдым, сол кітап өте қызық екен. Ал мен енді барып, ана жаққа барып келейін. Солай олар уақыттарын өткізеді және сағат 2 болады. Ой, сағат уже 2 болыпты ғой, біз уже 1 сағаттан кейін түсеміз. Сағат неше болыпты? 1 сағат қалды түсуімізге. О, онда дайындалуға болады ғой. Иә, кеттік. Мен киініп алайын. Мынаны кисін ба? Жоқ. Жарайды, онда ал. Мына киімді киіп алайын. Ал мен болса осыны кие салайын. Енді ананы алып жүресің ба? Басындағын. Қазір бұны салып қоямын. Так, киініп алайық және билетті ұмытпайық. Достар, олардың түсуіне 10 минут қалды және олар дайындалып жатыр. Так, Ұлжан, мына, ой, Сания, мына ұста. Жарай ма? Иә, жақсы. Енді ана итті салып алайық. Иә. Ал кеттік, түсейік. Тоқтапты. Иә, кеттік. Және олар, папа мамасының үйлеріне қарай барады. Олар ата-анасының үйіне келеді. Уф, әрең дегенде жеттік ау. О, қыздар келген сияқты ғой. Барып ашып келейін. О, қыздар қалайсыңдар? Жақсы, анашым, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, аман есен. Не істеп жүрсіңдер қалада? Сол жеріміз. Жарайды, жүріңдер онда. Кеттік, сендерді шайға күтіп отырмыз. О, әке, қалайсыз? Жақсы, қыздарым, өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Онда мен ана чемодандарды не қоя салайын. О, біздің комната. Сен ана очкиін шеше салшы. Ей, мынау не ит? А, бұл біздің асыраған иттеріміз көп. Мысығымыз да бар. Иә, олардың бәрін осы үйге алып келдік. Мә, оларды қайтып асыраймыз біз? Тамақтары өзімізде бар. Олар солай әңгіме айтып отырып, әдемілеп шай ішіп алады. Ал енді Сания мен Жания өздерінің чемодандарын жинастырады. Және уже кеш бата бастайды. Енді киімімізді ауыстырып алайық. Так, жарайды, мен онда мынаны киіп аламын. Мен мынаны кимеймін, мынаны киіп аламын. Жалғасын қойып қояйын. Так, мен онда душқа түсіп алайын барып. Ал мен мама папаға барып келейін. Не істеп жатсыздар? Қазір кешкі тамақ істейін деп жатырмын. Кешкі тамақты рестораннан ішеміз, сондықтан да дайындамай ақ қойыңдар. О, керемет. О, жақсы болды ғой. Енді осымен Нұрайға айтып келейін. Ау, не болды, Сания? Біз кешкі тамақты рестораннан ішетін болдық. О, давайте онда киінейік. Иә, киініп алайық. Жарайды, мен осыны киейін. Ал мен мынаны киемін. Бұл маған ұнайды. Так, очкимді киіп алайын. Мен енді очки кимей ақ қояйын. Бұл жолы осындай киіп алайын. Так, мысықтар және иттер, сендер осы жақта қаласыңдар, жүре ма? Жарайды. Қыздарым, дайынсыңдар ма? Иә, анашым, біз дайынбыз. Сіздер киінбейсіздер ма? Жоқ, біз киінбейміз. Жүріңдер, кеттік. О, кеттік. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздермен болған Тока Лайф арнасы. Сау болыңыздар. Енді мен Жания мен Санияның бір күндік өмірі аяқталды. Келесі серия бізде шығады.